Мынау оң жақта ЕНУ деген университетті көрдіңіз ба? Осы универде мен оқымағанмын. Мен де оқыған жоқпын. Иә, соны бір ауыз айтып қояйын дегенмін сізге. Қайырлы күн, Астана! Ерболдың оқырмандары, жүргізу сабағында бізде бүгін қонақта Жадыра ханым дейді. Бұл кісі анау мынау жадыралар сияқты емес, ерекше жадырап жүретін кісі. Молодец, в общем, күшті айдап жатыр, кинодағындай. «Митхун, прости меня» деген. Иә, жүріп келе жатыр, жалпы жаман емес. Және бір қызық, бір айтатын нәрсе сіздерге, накат жібереміз аяқ тормозда. Кәдімгі бақытты болып, ақырын тоқтай беріңізші. Ана машинаның артынан жетіп тоқтаймыз екі дөңгелегіне. Ой, молодец, асықпаймыз. Аха, бәрекелді. Мен неше түрлі андай машиналарда неше түрлі оқушы көргенмін, бірақ машинасында пульт ұстаған адамды бірінші рет көрдім. Вот прикиньте, телевизордың пультін алып шыққан ғой бұл кісі бар ғой. О. Пульт ұстайтындар, лайк басып кетіңіздерші. Қалай, көңіл күй қалай, шаршамадыңыз ба? Күшті. Күшті ме?